Қазақстанның әрбір азаматын қабырғасын қайыстырып, жүрекке кетпес қайғы жүктеген халқымыздың тарихындағы ең мұңлы кезеңдердің бірі. Қаңтар оқиғаларының басты себебі неде? Қасіретті қаңтар оқиғаларының бір тамыры өткен саяси тарих толқынында. Иә, мемлекет құрдық, астананы салдық, еліміздің шекарасын шегендедік. Бұл рас. Дегенмен, 30 жылдың ішінде әділеттілік принциптерін аяққа басу, өткен ұрпақтың маңдай термен жасалған ұлттық байлықты әділетсіз бөлу фактілері де болды. Олигархтарға әй дейтін әже, қой дейтін қожа болмады. Әлемдік банкінің есебі бойынша Қазақстан халқының 15% кедей санатында. 30 жылдың ішінде мемлекеті бай, халқы кедей қоғамға айналдық. Ескі жүйенің әлеуметтік әділеттілік фактілері, халықты саясаттан шеттету тенденциясы мемлекетті, қоғамды, жұртты қасіретті қаңтарға итермеледі, жақындатты. 2019 жылы Қазақстанда билік ауысты. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев билікке келген күні демократия мен плюрализм болмай, Қазақстанда тұрақты экономикалық дамуды қалыптастыру мүмкін емес деп мәлімдеді. Эволюциялық тұрпаттағы саяси реформалар басталды. Президент Тоқаевтың ең бірінші жарлығымен ұлттық кеңес құрылды. Жаңа тұрпаттағы митингілер жөніндегі заң қабылданды. Қазақстан азаматтары митинг өткізу үшін өкіметтік органдарды хабарландыру жүйесіне өтті. Рұқсаттық тәртіп шеңберінде 2018-2019 жылдары 5 және 30 митинг болса, ал 2020 жылдың маусымынан 2021 жылдың маусымына дейінгі аралықта 552 хабарламалық тәртіпке негізделген бейбіт митинг өткізілді. Бұл қоғамдық процестегі үлкен прогресс болды. Терең саяси реформалар, суперпрезиденттік жүйеден мықты парламенті бар, президенттік парламенттік республикаға өту, конституцияға реформа жасау, саяси партиялар тіркеуді процедурасын жеңілдету жоспарланды. Бұл қадамдар бұрынғы биліктің бір бөлігіне ұнамады. Билік ішінде реакционерлік күштер қалыптасты. Реакционерлер саяси реформаларға қарсылық жасады. Сонымен бірге, конституцияға жасалған әлімжеттілік нәтижесінде заманауи логикаға сәйкес келмейтін қосарланған институт қалыптасып, күштік құрылымдар үкімет жұмысына жөнсіз араласты. Осының нәтижесінде құқық қорғау, ұлттық қауіпсіздік органдарында конституцияға реформаларға қарсы топтар қалыптасты. Осы кертартпа күштер легитимді президентке қарсы заговор дайындады. Қасіретті қаңтар легитимді президент Қасым-Жомарт Тоқаевқа қарсы реакционерлердің күштердің мемлекеттік төңкеріс әрекеті. Қаңтардың басында әлеуметтік әділеттілікті талап еткен бейбіт митингке шыққан азаматтар жүйелі әділетсіздіктен шаршаған, тұрмыс жұтаңдығынан қажыған, болашаққа сенімсіздіктен тұралаған біздің отандастарымыз, туған туыстарымыз, ол азаматтарды осындай жағдайға жеткізген волюнтаристік, протекционистік ескі жүйе. Азаматтардың бейбіт әділ талаптарын реваншистер өзінің елге, халыққа қарсы жаман пиғылына пайдаланды. Реакционерлердің экстремистік арандату нәтижесінде жаппай тәртіпсіздікке жол берілді. Мемлекеттік органдарға қарулы шабуыл жасалды. Алматы, басқа да қалалар қара түнекке батты. Қаңтар кезінде Қасым-Жомарт Тоқаевтың батыл, өткір іс-әрекеттерінің нәтижесінде Қазақстанның территориялық тұтастығы мен мызғымастығы сақталды. Қасіретті қаңтар тәрізді трагедия қайталанбауы тиіс. Мұндай ұлттық эксцестер ата-бабамыз жүздеген жыл аңсаған тәуелсіздікке орасан зор зиян тигізеді. Не істеу керек? Бізге заң мен тәртіп қажет. Біздің Қазақстаннан басқа отанымыз, құтты мекеніміз жоқ. Билікте халықтың мемлекетке деген сенімін арттыру үшін нақты қадамдар жасауы керек. Квази мемлекеттік сектор ресурстарының бақылаудың сенімді тетігін жасау, олигархтарды ауыздықтау, шетелге заңсыз кеткен капиталды қайтаруды тездету өте маңызды. Бүгінде қиын қыстау кезеңде мемлекетке опасыздық жасаған Мәсімов, сол кезде әскерилерді бүлікке тартуға тырысқан Бектановтың сатқындық қадамдарын ақтап алу әрекеттерін көріп отырмыз. Бұл қадамдар шет ел ресурстарынан бастау алып, сол жақта ұшталып, еліміздің ақпарат кеңістігіне тықпаланады. Шет ел мен ішкі реакционерлердің ымыраласқан мұндай әрекеттеріне сақ болуымыз керек. Бұл еліміздің тағы да шайқалту әрекетінің басы. Аш бала, тоқ баламен ойнамайды. Еліміздегі кедейшілікті жойып, әсіре байлардың тәбетін азайту ең басты міндет.
Президент Тоқаевтың сайлауалды бағдарламасында халықты кедейліктің шынжырынан шығару жолдары қарастырылған. Ауылды жерлерде халыққа үй шаруашылықтарын дамыту үшін 1 миллион адамды қамтитын 1 триллион теңге бөлінеді. Алдағы 7 жылда 111 миллион текше метр үй салынып, 3,3 миллион адам жұмыспен қамтылуы тиіс. Өкімет міне осы мәселені нақты жүзіне асу керек. Бұл әлеуметтік әділеттілікке нақты қадамдар. Бізге плюрализм керек. Әртүрлі ойлауымыз мүмкін. Дегенмен тәуелсіздікті сақтау үшін президент институты мемлекеттік құндылықтар аясында бірігіп, ұлттық консолидацияға қабілетті болуымыз шарт. Қазақстанның тәуелсіздігі, мемлекетіміздің мызғымастығы бізден басқа ешкімге қажет емес. Ынтымақ, ықпалдастық, ағайыншылдық басты рухани бағыт болу керек. Бірлік түбі тірлік.